سلامياتي الزرميم من دوليجان وكم سنة تصفواتنا بس إيكاناميكا يسيبرني أو يتكافي دراسنا ماجيسترا وفتوشسا سيدرهي كاسورن كاسورن قناق جايلوف كاسورن إيكاناميكا سفرنين قناق جايلوف كاسورن قزميتني مقصدني المانو سفيرا ستاخربنا ووز دارشم دي تانسترالي Қонақжайлық индустриясының мақсаты. Қонақжайлық индустриясының кез келген кәсіпорны белгілі мақсатты жүзеге асыру үшін құрылған. Олар түнеу, тамақтану, көңіл көтеру және тағы басқа. Оның қызметінің нақты бағыты және оны құру мақсаты басынан бастап айқын. Егер сіз филантроптарды ұмытпасаңыз, онда бұл ақша табу процесі болып табылады. Қонақ үй компаниясы ұмтылған ең жоғары мақсат тарихы түрде қалыптасады. Әр кәсіпорынның өз тарихы бар. Онда бәрі болды: мақсаттар, саясат, сәтсіздіктер және жетістіктер. Өз тарихын жоғалтпайтын қонақ үй өзінің негізгі мақсатын декларацияда көрсетуі керек. Оны бөлімшелер басшыларына, қызметкерлер мен клиенттерге және көбінесе көпшілікке жеткізу керек. Жақсы жазылған декларация оны дайындауға 1-2 жыл уақыт кетеді. Ұжымды біріктіруге қызмет етеді. Кәсіпорынның мақсаты мен бағытын анықтайды. Оның мүшелерінің өз мүмкіндіктеріне және олар құратын қызметтердің немесе туристік өнімнің мүмкіндіктеріне деген сенімін оятады. Қазіргі заманғы кәсіпорын ішінде де нарықтық қатынастардың басқа қатысушыларымен де дамитын қатынастардың алуан түрлігіне байланысты үнемі өзгеріп отыратын жағдайда жұмыс істейді. Бұл қатынастардың жиынтығы маркетингтік орта ұғымын құрайды. Бұл орта қонақ үй кәсіпорынның сипатын анықтайды және маркетингтік зерттеулер барысында міндетті түрде қарастырылуы керек. Қонақ үй бизнесі кәсіпорындан басқарудың негізгі міндеттерінің бірі бұл ұйым біртұтас жүйе ретінде қалыптасатын, жұмыс істейтін және дамитын мақсатты анықтау. Мақсатты анықтау бұл менеджердің әсіресе нарықтық экономика жағдайындағы бастапқы сәтті мемлекет иелігін алу және монополизацияландыру меншіктің әртүрлі нысандарын заңнамалық бекіту, экономикалық дамуын басқаруды орталықсыздандыру және аймақтандыру нәтижесінде қонақ үй мейрамхана бизнесі жүйесі жыл сайын жаңадан құрылған кәсіпорындармен толықтырылып отырады. Дұрыс тұжырымдалған миссия жалпы философиялық мағынаға ие, оңға бірегейлік береді. Егер менеджер кәсіпорынның миссиясын анықтамаса, онда бұл сөзсіз өндірістік қызмет барысында оның алдында үнемі туындайтын таңдау мәселесін шешуде қателіктерге әкеледі. Миссия сайып келгенде кәсіпорынның мәртебесін анықтайды, оның дамуының әртүрлі деңгейлеріндегі стратегиялық жоспарларды іске асыру барысында бағыттар мен бағдарларды қамтамасыз етеді. Жалпы менің осы бүгінгі қонақжайлық кәсіпорын қызметінің мақсаты мәні сферасы тақырыбындағы дәрісім осымен аяқталады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.